ыыы мынау қазір байқап отырсақ осы министр мырзаға көп қатты талаптар қойылыватыр ы мына халық шаруашылығы көп соның ішінде мәселен ауыл ауыл шаруашылығ мәселесі бірінші кезекте тұруы керек вот өйткені кемшілік көп жіберілген оның бәрін мойындауымыз керек біз енді кемшіліктің бәрін сол баяғы ескі қазақстанға тастап қазір жаңа қазақстанда қазақстандықтар қазақтар қалай өмір сүру керек соны дұрыс жоспарлауымыз керек қой деп мен ойлаймын министр мырза бірінші менде әр сұрақ әрі өтініш өтініш үш мәселе бар бірінші мәселе стандарттар бойынша екі мың жиырма екінші жылы өң, өңірлердің дамуын бағалау нәтижесінде ақтөбе облысы ғана ауылдарды қалаларға қарағанда жақсы дамытып отыр ауылдарының стандартқа сәйкестігі сексен алты пайыз болса қалаларындағы бұл көрсеткіш жетпіс үш те бес оның сыры неде зерттедіңіздер ме бір облыс осындай жақсы жағдайға қол жеткізсе демек басқа облыстарда да ы ә, орындай алады деген сөз әлде бұл тек облыс әкімінің өзіне байланысты ғана ма ә, облыс орталығын мәселен біз өздер, сіздің тапсырмаңызбен альберт павлл біз үш күн ақмола ақтөбе облысын араладық і ә, көшпелі мәжіліс өткіздік сонда ауыл ауылдарды араладық аудандарды араладық ыот мынау сонда бір жақсы байқағанымыз қаладан ақтөбе қаласынан алпыс жанұяны ауылдарға көшірген жаңағы қалып қалған ауылдарға көшіріп жағдай жасаған осыны бүт республикағы істеуге болмай ма ол бір жағдай содан осы мәселе жөнінен сіз ойыңызды ашық айтсаңыз айтсаңыз бұл бірінші сұрақ екінші і бүкіл республика бойынша облыс әкімінің жұмысын бағалауда рейтингке кіргізу керек сіз осы талапқа қалай қарайсыз біз мынау аграрлық жөнді мәселелер жөніндегі комитет осындай бастама жасап па деп отырмыз біз анау жаңа өтірік жаңағы егіннен 15 бес алды қырық центрге жеттік құдай бізді жарқылады деген сөздің бәрін доғару керек қазір тенақты іске көшу керек сол осы ауыл аманаты миллион жеті жүз мың халықты асырайды оған жағдай жасау керек біз президенттің берген тапсырмасын сөзбиға салуға ешкімнің хақысы жоқ ол атқа мінген болсын жаяу жүрген адам болсын соны бүт қазақстанды орындауға міндетті сондықтан осыған басым уақыт бөлу басым уақыт бөліңіздер министр мырза үшінші сұрағым екі мың жеті жүз тоқсан бес ауыл жаңа менің алдымдағы әріптесім айтып кетті қызылорда облысы бойынша екі мың жеті жүз тоқсан бес ауыл ел бесігі бағдарламасына неге енбей қалды Kalgan, bugün bugündeki 695 aul Tugöl diye bir memleket kamuforluğuna bölünmeyip yarım ay alınma gerektiğini söylüyor. Ol, buna TSL'li e, bir aul, buna Caman aul dediği anlamı yok. Kazak'ta buna Caks'lı, buna Caman deyip, böylelikle hiç kimin akışı yok. Her bir Kazak, yerken ömür sürüklere Kazakistan'dır. Sonunda aulun bireyini biz bitirdik. Biz son yılları K-1 direktörlüğüne paylaştık, arasak 1450 aul joyuldu. O zaman kim cevap verirdi? Al, yaraydı. Eski Kazakistan memlekettir. ал енді қазір мына жаңа қазақстанның өзінде 2000-ға жуық ауыл болашағы жоқ деп айтады кейбір сіздердің төңіректегі азаматтар ол деген сұмдық ол ол келешекте мына ауылдың болашағы жоқ деген қазақтың болашағы жоқ деп айтумен тең оны ашық айтуымыз керек Ол соңдықтан осы кепіллеріңізге байлаңыздар бұл кешірмес күнә содан кейін мына шалғай жатқан ауылдар жөнінен мен сізге бір екі ақ мысал айтайын солтүстік қазақстан облысы бар мен бүт қазақстанды аралап көріп жүрген азаматпын солтүстік қазақстан облысында бәлиханов деген аудан бар Барың, барыңыздар дағы озерный деген совхоз бар соны бір не өзіңіз барып мүмкіншілік болса көріңіз не болмаса жаңағы көмекшілерді жіберіңіз содан кейін басқа облыс бармай ақ қояйық тағы да солтүстік қазақстан облысында жамбыл ауданы деген аудан бар сол ауданда кавановка деген ауыл бар барып көріңіздерші не жол жоқ не су жоқ қалай қазақ қалай азамат өмір сүреді қалған елдің бәрі көшіп кеткен көшкендер көше берсін бірақ та біз енді өмір сүруіміз керек қой міне осындай жағдай бізді қынжытады құрметті ағайын сондықтан ауылға ауыл шаруашылығына дұрыс көңіл бөлмей мемлекеттің көсегесі ешқашан да көгермейді осыны бүгінгі мына атқарушы биліктің азаматтары жақсы білу керек біз келесі жолы ауыл шаруашылығы жөнінен өкіметтік сағат болады сол кезде өзіңіз келсеңіз бас болып орынбасарыңыз менің бірақ қоятын біздің жаңа басқа азаматтардың қоятын сұрақтары бар сондықтан келесі үкіметтік жаңағы сағатта аман есен кездесейік осы сұрақтарымызға жауап беріңізші рахмет енді бірінші мәселе бойынша ақтөбе облысында ә, сіз айтып кеттіңіз кейбір қалалардың деңгейі даму деңгейі ауылдардан төмен бірақ ол дегенде негізінен статистика бойынша искажение болып тұр себебі ә, мысалы темір сияқты жем сияқты қалалар мен баяндамада айтқам олардың халықтың саны үш мыңнан астам а кейбір ауылдардың саны одан да көбірек сол себепті кішкене анау статистикасы дұрыс емес мен өзім ақтөбе облысында болдым енді кейбір ауылдарды аралап шықтым оны көрдім екінші мәселе бойынша ауыл аманаты бізде халықтың табысын арттыру 5 жылға арналған бағдарламасы бар оның бір бөлегі ол ауыл аманатқа ауыл аманатқа деген бөлінген бір бар енді осы мәселе бойынша жалпы уәкілетті орган жауап береді бірақ әрине оның орындауы әрине рейтинг бойынша рейтинг бойынша иә рейтингті енгізу керек керек шығар енді үшінші мәселе бойынша енді ско дейсіз және басқа да өңірлер бойынша енді сол біз дәл осы стандарттарды қазір талқылапжатырмыз себебі ә, барлық үш жарым ә, кемінде үш жарым мың ауылдарды сол ә, стандарттарға минималдық стандартға көтеру енді өзім мен ауылдарға барып тұрамын бір жылдың ішінде мен ә, шамамен елу ауылдарды араладымжоқ жоқ аға жоқ жоқ мен сізге қазір түсіндіріп беремін біз өздеріміз сұрап бізге жақсы салынған осындай дайын объектілерді көрсетпеңдер біздерге мысалы ауыл ел бойынша апаттық жағдайы бар проблемалық объектілерді көрсетдер себебі біз қалай көмектесе аламыз сол нысандарды бізге көрсетіңіздер өздеріміз сұрап жатырмыз содан кейін тек қана қаланың төңіріндегі орналасқан ауылдарға емес алыс тұрған ауылдарға барып тұрамыз мысалы шардара ауданына бардым мен түркістан облысында жақында болған солай барып тұрамыз и менің орынбасарым да барып тұрады ол бәрі бақылауда